Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге жасалу жолы оңай, өте қарапайым заттардан тұратын дәмді пирогтың рецептімен бөлісемін. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар. Көріп тұрғаныңыздай өте жұмсақ және де ортасы да толықтай пісіп шығады. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырау белгісін белгілеуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға 3 жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқаңыз тоңазытқыштан алынған болса да, яғни салқын болса да бола береді. Жылы болса одан да жақсы. Енді осы қоспамыздың үстіне 1 пиала шекерімізді, яғни қантымызды саламыз. Екеуін жақсылап араласқанша, яғни қантымыз толықтай жұмыртқамен еріп араласқанша 1-2 минут бойы миксерлеп аламыз. Миксерлеріңіз болмаса венчиктің көмегімен араластырсаңыздар болады, бірақ қоспаларыңыз осындай аппақ пена болу керек. Енді осының үстіне 1 пиала айранымызды қосамыз. Айран менде үйдің айраны, яғни сұйық та емес, қою да емес. Осыны да жақсылап 1-2 минут бойы араластырып аламыз. Одан кейін үстіне дәл сол пиаламен жарты қылып сұйық май қосамыз. Бұны да 1-2 минут бойы миксерлейміз. Жақсылап миксерлеп болғаннан кейін қазір ұн қосатын боламыз. Ұнымызды алдын ала електен өткізіп дайындап қоямыз. Мұнда 2 пиала толтырылған ұн. Осыны дәл видеодағыдай үстіне аз-аздан себелеп отырып қосамыз. Барлығын бірден қостым, бірақ қыздар барлық ұнды бір жерге үйіп салуға болмайды. Осылай әр жерге себелеп қосамыз. Одан соң үстіне разрыхлитель, менде бұл 18 граммдық, яғни 1 пачка разрыхлительдің барлығын қостым. Сонда пирогтарыңыз әдемі биік болып көтеріліп шығады. Жақсылап тағы да миксерлеп шығамыз. Енді бұл қамырымызды дайындап жатқан кезде духовкамызды қосып қыздырып қоямыз. 180 градусқа қосып қоямыз. Қамырымызды миксерлеп болғаннан кейін мінекей дәл видеодағыдай осындай консистенция шығады. Яғни қатты қою да емес, сұйық та емес. Осылай болу керек. Енді форма менде 20 болу керек. Өткені сәл кішірек қылып істеттім, биік болып көтерілу үшін. Осыған қоспамызды, яғни қамырымызды қосамыз. Енді осыны қазір духовкада 180 градуста 30-35 минутта пісіріп аламыз. Мінекей қыздар, видеода бұл уже, яғни дайын болған пирог. Осыны қазір суытып аламыз. Және де қыздар пирогты формадан алған кезде бірден тартып алып алмаймыз. Осылай пышақпен бірінші жан жағын алып аламыз. Міндетті түрде суытып алыңыздар пирогтарыңызды. Мінекей қыздар дайын болып қалды. Осыны әдемілеп тарелкамызға саламыз. Өздеріңіздің қалауларыңызға қарай үстіне сахарная пудра сепсеңіздер болады. Қараңыздар, кесілген кезде де қандай жұмсақ, ортасы толықтай пісіп шығады және де биік болып піседі. Өте оңай пирог қыздар, өте дәмді. Шайға пісіріп көріңіздер. Барлықтарыңызға кеңес беремін. Видео ұнаған болса, лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және менің YouTube арнама тіркеліп алыңыздар.